Астана уақыты бойынша сағат 13:00. Біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде мен Жанар Мендегерей. Армысыздар. Солтүстік Америкалық еркін сауда келісім шартына кіретін АКШ, Канада және Мексика елдер арасындағы кезекті келіссөз тағы нәтижесі аяқталды. АКШ сауда өкілінің айтуынша, Құрама Штаттар жаңа құжатты тез арада дайындап қабылдауды көздеп отыр. Себебі Конгресс 10 жыл аяғына дейін бекітіп үлгеруді қалайды. Алайда Канада мен Мексика шартты жан-жақты пысықтап, оның сапасына көңіл бөлуіміз керек дегенді айтады. Қазір тараптар нафта аймағында жасап шығарылған көліктің қанша пайызы салықтан босатылу керек деген мәселеде ортақ мәмілеге келе алмай отыр. Айта кетейік, президент Дональд Трамп бұған дейін келісім шартты сынға алып, оны қайта қарауға шақырған. Оның пікірінше, осы құжаттың кесірінен АКШ өнеркәсіп саласында миллиондаған жұмысшы қысқарып қалған. Бізге жаңа келісім шарттың жайы бір құжат ретінде қала бергені ұнамайды. Ол мейлінше біздің мүддеге жұмыс істеуі тиіс. Сондықтан оны дайындап шығу үшін қанша уақыт керек болса да көнеміз. Әрі ұзақ уақыт келіссөз жүргізуге де дайынбыз. Бұл Канаданың нақты ұстанымы. Аргентина президенті Ресейде өтетін дүниежүзілік доп додасына құрметті қонақ болып келуі екіталай. Себеп ел экономикасының еңсе тіктей алмауы. Ланасион басылымы өз дерек көзіне сілтеме жасап, осындай ақпарат таратты. Әлгі дерек көз Макри әлем чемпионатына бара алмай, елден кетсе ойсырай ұтылатыны анықтай. Естеріңізде болса, Аргентина басшысы Ресей президенті Владимир Путинмен кездесуі барысында теңбіл доп жарысын келіп тамашалаудан үміттікен айтқан. Алайда әл жуас экономика өз деген жүргізіп тұр. Ұлттық валюта песода күннен күнге құнсыздана барады. Макри қаржы институтының көмегіне зәру. Блумберг агенттігі қажетті қаржы 30 миллиард ақш доллары көлемде дегенді алға тартады. Аргентина ғана емес, әлемдегі ахуал Астана экономикалық форумында тілге тек болатын анық. Мысалы, бірыңғай экономика әлемі сессиясында сөз алатын шешендер тығырықтан шығар жол іздейтіні белгілі. Осы жиынға Азия инфрақұрылымдық инвестициялар банкының директоры Зин Литюн мен Маккенсин ғаламдық зерттеу институтының басшысы Джонтон Ватсель арнайы келе жатыр. Зин Бижен шетелдік зерттеулер университетінің түлегі 2003-2008 жылдары Азия Даму Банкі президентінің орынбасары қызметін атқарып, оңтүстік орталық және Батыс Азия елдеріндегі бағдарламалардың орындалуына жауап берді. Ал екінші спикер Джонтон Ватсель Маккенсин жобасын 40-тан астам елде жүзеге асырып, оны дамытуға күш салып жүр. Ол бүгінге дейін экономикалық даму бағытында 60-қа жуық жобаны жүзеге асырды. Екеуде Астана экономикалық форумның бірыңғай экономика әлемі сессиясына қатысады. Әлем қалалар дегеніміз не? Бұл жан-жақты дамыған көшіл ері тұрған шаһарлар. Астана сол ондықтың ішіне 2050 жылы кіруді көздеп отыр. Жуырда елордада өтетін халықаралық экономикалық форумда осы мәселеде кеңінен талқыланады. Арнамыздың сұхбат бағдарламасына келген Астананың урбанистика орталығы басшысының орынбасары Асхат Садуов бас шаһарымызды әлемдік деңгейге жеткізу үшін 5 бағыт бойынша дамыту керектігін айтып отыр. Ол заманауи кәсіпкерлік, креативті экономика мен сауда-саттық және де спорт пен оның салалары. Маманның пікірінше, ең алдымен көлік кептелісі мәселесін шешіп алуымыз керек. Себебі қала өскен сайын қоныстанушылардың да саны артады. Қаламыздың көлік жүргізушілері үшін қолайлы жағдай жасалған. Енді тұрақтардың көбін ақылы етуіміз керек. Сонда жаяу жүргіншілер көбейіп, кептелісте азаяды. Әрине тұрғындар мұндай өзгерістерді ұнатпауы мүмкін. Бірақ бұл әлем шаһарына айналу үшін қажет әрекет. Есесіне жаяу жүргіншілердің жүріп тұруына ыңғайлы орта қалыптасады. Маусым айының бірінен бастап, маңғыстаулықтар компьютерлік сауаттылық арттыру сабақтарын тегін оқи алады. Бұл бағытта облыс тұрғындарына 350 маман дәріс оқуға дайын. Қазір олар Ақтауда қысқа мерзімдік курстар білімдерін шыңдап жатыр. Олардың қатарында информатика пәнінің мұғалімдері, Қазпошта қызметкерлері мен азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының өкілдері бар.
өңір мектептерінде өтетін дәріс кезінде тұрғындар ең алдымен компьютерде жұмыс істеуді меңгереді. Сондай-ақ ЕГОВ электронды порталына тіркелу мен ғаламторда онлайн сауда жасау тетіктерін біліп шығады. Меңгергеннен кейін өзіне өзі қызмет көрсету арқылы жаңа деңгейге көтеріледі. Айта кетсек, цифрлы сауаттылық ашу курстары аймақта тамыз айының соңына дейін жүреді. Одна программа рассчитана на все направления, то есть в течение 8 часов в целом. Компьютерде аз кем сауаты бар адам электронды үкімет порталына тіркеліп, арзы өтінішін қалдыру немесе ғаламторда сауда жасау тетіктерін бар болғаны 8 сағатта меңгеріп шыға алады. Біз облыс тұрғындарына еліміз бойынша кең қолданыстағы цифрлық тұғырнамалармен дұрыс әрекет ету жолдарын көрсетеміз. Бұл жұмыстарды өз кезегінде елбасы жолдауының 88-ші бөлімінде көрсетілген тапсырманы нәтижелі жүзеге асырудың бір жолы деп айтуға болады. Елбасының жолдауы бойынша жиі айтылып жатқан өзекті мәселе, яғни қазақстандық цифрлық сауаттандыру халықтың өз-өзіне қызмет етуі. Ең бірінші оған компьютер сауаттылық, яғни компьютерді үйрету. Алдымен өзіміз осы жерде білімімізді толықтырып, сонымен қатар халыққа үйрету. Соның ішінде офистарды Word-та немесе Word-та мәтін теру, оны шығару, оны өңдеу. Қазақстан Республикасының кезгелген азаматтары компьютерлік сауаттылықты білгені осы заман талабы деп ойлаймын. Семейде мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы ашылды. Мұнда қала тұрғындары қысқа мерзімде жүргізуші куәлігін алып, автокөліктерін тіркеуге қоя алады. Әлгі шаруаны реттеуге небәрі 2 сағат кетеді дейді орталық мамандары. Жақын арада осы маңда автодром ашылады. Сондай-ақ көліктерді техникалық тексеруден өткізуге мүмкіндік беретін арнайы орында қарастырылған. Айта кетейік, қазірдің өзінде бұл орталық күніне 200-ден астам адамға қызмет көрсетуде. Барлық қызметтерді бір терезе қағидаты бойынша алуға болады. Арнайы халық қызмет көрсету орталығында автокөлікті тіркеуге, есепке қою, қоюмен есептен шығаруға, анықтама алуға сенімхат бойынша автокөлік жүргізетін тұлғаларды тіркеу қызметін көрсету мүмкіндік береді. Және бізде автоматтандырылған автодром бар. Жүргізуші өз куәлігін алу үшін келіп, автодромнан өзі заман электронды бақылау жүйесі жүргізу бойынша экзамен тәжірибе бөлігін тапсыруға болады. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында былтыр Атырау облысы Жылой ауданында 10 әлеуметтік жоба қолға алынған болатын. Оның төртеуі іске асты. Нәтижесінде Шоқпар Тоғай, Қарана, Ақкиіз Тоғай және жаңа Қаратон ауылдарында спорт кешендері бой көтерді. Сондай-ақ таяуда киелі Қазақстан картасына енген бір бекет неге келген, алғаш мешіт ашқан Ақмешіт мемориалды кешеніне қатынайтын тас жолдың құрылысы басталады. Қалған жобалар жыл аяғына дейін пайдалануға берілетін болады. Биылғы жылы Майкөбген ауылдық округінде екі нысан, яғни ол дене шынықтыру сауықтыру кешені және 100 орындық балабақша құрылыстары салынып, осы жылы халық игілігіне пайдалануға берілетін болады. Сонымен қатар Жем және Қосшағыл ауылдық округінде дене шынықтыру спорт кешендері салынуға жоспарланып отыр. Олардың сметалық жобалық құжаттамасы дайындалу үстінде. Мамыр айында мейірбикелерде кәсіби мерекелерін атап өтеді. Батыс аймақтағы медициналық кластердің орталығы Ақтөбе облысында 6000-нан астам мейірбике еңбек етеді. Яғни медицина қызметкерлерінің 70%-ын солар құрайды. Өңірде кластер құрылғалы мейірбикелердің біліктілігін арттыру жұмыстар жанданды. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміздер қатысын. Тәжірибелі мейірбике Эмиля Өтепбергенова бұл салаға 1990 жылы келген екен. Тоқырау жылдары медицинаны таңдау тиімсіз болса да мамандығына адал болды. Сол кезеңмен қазіргі медицинаны салыстыруға мүлде келмейді дейді ол. Бүгінде Эмиля Жөкенқызы еңбек ететін облыстық көпсалалы ауруханада трансплантологиялық операциялар жасалып жүр. Бұл аурухана 2 жыл бұрын құрылған медициналық кластердің орталығына айналды. Жыл сайын еліміздің батыс аймағындағы 4 облыстан 4000-нан астам тұрғын қабылдайды. Науқастарға келген біздердің күліп тұрғанымыз, кішкентай болса да жылы сөзіміз, соның бәрі ол нелерге науқастарға бірінші көмек, әрине көмек болады. Әрбір біздің келген түр әлпетіміз, келгенде жа сөйлеген қалай, сөйлеген мәнеріміз бәріне ол келген пациент, ауырып тұрған адам қандай жағдайда болсын, қандай неде болсын, олардың бәріне әсер етеді. Сондықтан бізде бірінші мақсат жылы сөзбен, жылы лебізімізді айтып, жылы күліп тұрсақ, ол науқас содан бастап емін алып жақсы болып кетеді деген сондай ойдамын өзім.
Эмиле Жукенгызы еңбек ететін бөлімші жүрек қан тамыр ауруына шалдыққандарға жедел көмек көрсетеді. Жалпы кластер құрамындағы 5 ауруханада 930 мейірбеке бар. Медицина дамып, жаңа технологиялар, жаңа емдеу әдістері енгізілгелі, мейірбекелердің біліктілігін арттыру мәселесіне көп көңіл бөлінді. Медсестра должна развиваться. Мейірбеке әргез өзін дамытып, біліктілігін артырып отыру керек. Себебі біздің қызметімізде бұл өте маңызды. Бізде біліктілігін артыру курстары жиі өтеді. Тек Қазақстанда емес, шет мемлекеттерге де жиі шығады. Операция бөлімнің мейірбекелері Кореяға, Түркияға бір айлық курстарға барып келді. Жақында ғана Қарағанды қаласында курс өтті. Соның бәрі біздің дамуымызға үлкен көмек. Қалада орта медицина қызметкерлерін дайындайтын колледж бар. Бұл оқу орны 83 жыл бұрын мейірбекелер мектебі болып ашылған екен. Соғыс жылдары жаралы жауынгерлер демдейтін госпитальда болған. 1950 жылы медициналық училище болып құрылып, кейін колледж мәртебесін алды. Оқу орны жылына мыңдаған мейірбеке дайындап, медицина саласын қажетті мамандармен қамтамасыз етіп отыр. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе, хабар 24. 2018 жылы медицина колледжінің үздігі Петропавлда осындай атаумен болашақ фельдшерлер арасында республикалық байқау өтті. Мұндай атаққа Түркістан қаласынан келген жайына әпсәттер лайық болып танылды. Аталған додаға Астана, Тараз, Көкшетау, Өскемен, Атырау, Қызылорда секілді еліміздің 10 қаласынан студенттер қатысқан болатын. Сайттың бірінші кезеңінде олар өзін-өзі таныстырса, кейін колледж қабырғасында алған білімдерін теория мен тәжірибе жүзінде сынайды. Айта кету қажет, жалпы мұндай байқау елімізде соңғы рет 2014 жылы өткен екен. Ал биылғы сайыс халықаралық медбекелер күніне орайластырылды. Бірінші кезекте береді бізге бұл практика. Яғни бұл арқылы біз мол тәжірибе аламыз. Өзге колледжерден, өзге облыстан келген адамдармен танысып, олардағы білімнің қандай екенін бағалауға мүмкіндік береді. Және өзіміздің білімімізбен біліктілігіміз сыналады. Біз арқылы біздің колледжге жақсы ат келуде мүмкін, не жаман ат келуде мүмкін. Сондықтан барлығымыз беріспей айқасып келе жатырмыз. Бүгін хабар агенттігі акционерлік қоғамының қызметкерлері Астана таза әрі қауіпсіз қала акциясына үн қосты. Әріптестеріміз Астана опера театрының алдына 60 тал екті. Игілікті іс Қазақ телевизиясының 60 жылдығына ұштастырылды. Әдетте тек экран алдында отырып, жаңалық айтатын немесе микрофон қолға алып, асынып, артынып, ақпарат іздейтін журналистер бір сәтте болса кетпен, күрекпен жұмыс істеді. Сол секілді оператор, режиссер сынды мамандар телевизияның қым-қуыт тірлігін ұмытып, жалпы қалалық акцияға атсалысты. Айта кетейік, бүгін шаһардың экологиялық ахуалын жақсартатын шара аясында 250 көшет отырғызылды. Ал тазалық айлағының соңына дейін 28 мыңға жуық тал егу жоспарланып отыр. Для нашего агентства, для агентства Хабар. Біздің агенттік үшін сенбілікке шығу игі дәстүрге айналған. Бұл жолы Қазақ телевизиясының 60 жылдығын арнап, 60 көшет отырғыздық. Осылайша қаланың көркіне жасыл желектің көбеюіне өз үлесімізді қосып отырмыз. Бала дауысы ән байқауының іріктеу кезеңі басталды. Оған еліміздің 14 облысынан 80 бүлдіршін жолдамалға. Енді әнші балапандар екі күн іріктеу сынына қатысады. Нәтижесінде әр облыстан бір үміткер, Алматы және Астана қаласынан екі үміткер келесі телевизиялық шешуші кезеңге жолдамалады. 24-ші қазан мен 1-ші желтоқсан аралығында көрермендер бүлдіршіндердің орындаушылық қабілетін бағалап, дауыс берулеріне болады. Жеңімпаздар халық сүйіктісі ұлттық өнер академиясында тегін оқу басқада үздік орындаушылар сыйлықтармен марапат алады. Жалпы осыған дейін болған онлайн арқылы іріктеуге 8-ден 12 жас аралығындағы 3765 жастарын өтініш түскен. Өзім осы байқауды қатты тостым. Мен өзімнің атымды Инстаграмда көргенде сондай қатты алақай деп қуанып жібердім. Мен жеңісті күтемін, иә. Бала дауысын жеңгім келеді. 81 бала келді. Бүгін жанды тыңдалымда өздерінің бақтарын сынамақ. Жанды тыңдалымда өткен балалар байқау финалына ақтық мәреге жолдама алып, бір ай бойы күз айында, бір ай бойы жұлдыз үйде дайындалып, хореографиядан, вокал сабағынан, әртістік шеберліктерден сабақ алып, ақтық финалда өз өнерлерін көрсетеді. Әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалықты күтіңіздер.